Ақмола облысында ерекше білім беру қажеттілігі бар балалардың саны 11 мыңнан асады. Осыған орай Көкшетауда білім беру және денсаулық сақтау мәселелері бойынша кеңес отырысы өтті. Жиында ерекше білім беруді қажет ететін балалардың өмірін жақсартуға бағытталған шаралар және арнайы психологиялық педагогикалық көмек беру талқыланды. Тиісті және қолжетімді білім беруді қамтамасыз ету үшін өңірде 5 арнайы мектеп-интернат, 4 психологиялық, медициналық, педагогикалық консультация бар және инклюзивті білім беруді қолдау бойынша 50 кабинет ашылды. По поводу педагогов потребность она... Мұғалімдерге келетін болса, қашанда қажеттілік бар. Бұл санаттағы оқытушыларда негізінен дефектологиялық және логопедиялық білімі болуы қажет. Өкінішке қарай, өңірдегі жоғары оқу орындарында бұл мамандықтар оқытылмайды. Сондықтан жыл сайын білім басқармасы тамыз айында педагогикалық мамандықтар бойынша конкурс өткіземіз. Сондай-ақ Ақмола облыс әкімінің квотасы бар. Білім беру қызметі мен түзетудің сапасы мұғалімдердің кәсіби шеберлігіне тікелей байланысты. Бүгінгі таңда өңірде ерекше білім беруді қажет ететін балалармен 700-ге жуық маман жұмыс істейді. Атап айтқанда логопед, дефектолог және педагогикалық психологтар. Биыл Жақсы ауданында қамқорлық оңалту орталығы ашылмақ. Орталық облыстың 7 елді мекеніндегі нейроортопедиялық ақауы бар 1,5 жастан 18 жасқа дейінгі балаларға кешенді оңалту көмегін көрсетеді. У нас в области... Облыстық көпсалалы аурухананың базасында 3 жасқа дейін, ал Степногорск аурухананында 1,5 жастан 3 жасқа дейінгі балалар қабылданады. Осы денсаулық сақтау мекемелерінде жоғары деңгейде дайындалған мамандар бар. Бүгінгі таңда Жақсы ауданында дәл осындай орталық бой көтермек. Әр балаға жеке көз қарас қажет, шынында да бір бала екіншісіне ұқсамайды. Сондықтан бұл бағытта жұмыстар жалғасуда. Айта кету керек, биыл реабилитациялық көмекті 400-ге жуық бала алды. Лаура Дәулетбек, Вероника Цветкова, Медет Қайыркенов, Көкше ақпарат.